Хабарымы жалғастырамыз. Бір адамды өлтіріп, бір адамға өмір сыйлаған. Петропавлда осыдан 4 жыл бұрын суға ағып бара жатқан ер адамды құтқарған бойжеткен 7 жылға сотталды. Сол ерлігі үшін кезінде тіпті медаль алған ол осы оқиғадан 1 жыл бұрын көршісін өлтірген екен. Алайда бұл қылмысын тек былтыр мойындап тәртіп сақшыларына өзгелген. Мына кадрларды біздің тілшілер осыдан 4 жыл бұрын түсірген. 25 жастағы Ксения Шестаперова суға кетіп бара жатқан ауылдасын қалай құтқарғанын айтып беріп жатыр. Алайда сол оқиғадан тура 1 жыл бұрын ол әкесімен қосылып арақ ішкен маскүнем көршісін пышақтап өлтірген екен. Мүрдені қораның артына көміп тастап жылдар бойы ешкімге тіс жармаған. Тек былтыр ар азабын тартқан қыз тәртіп сақшыларына өзі келіп болған жайтты айтып берген. Бұған оның жазылмас дертке шалдыққаны да себеп болуы мүмкін дейді судья. Для общества она была не потерянной. Сот отырысы барысында оның сол қылмысы үшін қатты өкінгені көрініп тұрды. Оның үстіне адам құтқару екінің бірінің қолынан келе бермейді ғой. Сондықтан мен айып тағылған бап бойынша еңіл жеңіл жаза қолдандым. Соның өзі 7 жыл. Қазір қатерлі ісік ауруына шалдығына байланысты бостандыққа шығуы да мүмкін.